Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін дене шынықтыру сабағы 10-шы сынып. Сабақтың тақырыбы жұптық және топтық ойынның қозғалыс дағдысы. Сабақтың мақсаты арнайы спорттық техникаларды орындау кезіндегі дағдылар мен реттіліктерді салыстыру және талдау. Сабақтың мақсаттары барлығы Білім алушылар арнайы спорттық техникаларды орындау кезіндегі дағдылар мен реттілігін түсінеді, қауіпсіздік ережелерді біледі. Көбі білім алушылар арнайы спорттық техникаларды орындау кезіндегі дағдылар мен реттілігін түсінеді, салыстырады, айталады, жетілдіреді, қауіпсіздік ережені біледі, жұппен және топпен тиімді жұмыс істей алады. Кейбірі Білім алушылар арнайы спорттық техникаларды орындау кезіндегі дағдылар мен реттілігін түсінеді, салыстырады, айталады, талдайды, жетілдіреді, жинақтап көрсетеді, қауіпсіздік ережені біледі, жұппен және топпен тиімді жұмыс істей алады. Алдағы сіздерге ұсынылған видео жаттығуларды қайталап отырып орындаймыз. Оқушылар, қазір жалпы дамыту жаттығу жасаймыз. Жалпы дамыту жаттығумыз жасамас бұрын әуелден сапты жаттығуымызды қайталап алайық, иә. Оңға. Оңға. Солға. Солға. Кері айнал. Кері айнал. Өте тамаша. Оңға. Алға бас. Жай жүріспен жүреміз. Жай жүріп жүреміз. Біздің үй жайында түсіргендіктен, залымыз біздің кішкентай ғой, сондықтан осындай біз далада түсіргендіктен кішкентай жерде айналамыз. Қолымызды көтереміз, жоғары көтереміз, аяқтың ұшымен жүреміз. Салмақты аяқтың ұшына түсіреміз. Өте тамаша. Осылай білек күрге айналып болады. Келесі жаттығу қолымыз белімізде, аяқтың өшесімен жүреміз. Аха, тоқтамаймыз, жүре береміз аяқтың өшесімен. Денемізді дүз ұстаймыз, оқушылар. Өте тамаша. Жаттығуымыз аяқталды. Жартылай. Жартылай отырып жүреміз қолымыз белімізде. Аха, жартылай отырып жүреміз. Аяқ бұлшықеттерін іске қосамыз. Жақсы, өте тамаша. Жаттығуымыз аяқталды. Дене жүгіріс. Дене жүгіріс. Денемізді дүз ұстаймыз. Мұрынмен демаламыз. Ауызын жем шығарамыз. Өте тамаша. Оқушылар, үй жайында жүгіретін болсаңыздар, залда жүгіретін болсаңыздар, 3-4 рет қана жүгіруге болады. Немесе далада жүрсеңіздер, өзіңіз еркіңізде. Екі қолымызды оң жаққа қарап, қолымызды айналдырып жүгіреміз. Аха, қолымызды. Осылай бірек күрігі айналамыз. Өте тамаша. Келесі жаққа ауысамыз, келесі жаққа айналдырамыз қолымызды. Аха. Жаттығу аяқталды. Қолымызды алдыға көтеріп, аяғымызды көтеріп жүгіреміз. Өте тамаша. Оқушылар, далада жасайтын болсаңыздар, бұл жаттығуды өте ұзақ жасауға болмайды. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығу қолымыз артымызда, аяқтың өкшесін тигіземіз. Жаттығу аяқталды. Жеңіл жүгіріспен жүгіріп, 1-2 круг жасағаннан кейін жай жүріске көшеміз. Жай жүріске көшеміз. Демімізді бір қалыпқа келтіреміз. Терең дем аламыз. Демімізді бір қалыпқа келтіргеннен кейін тоқта. Солға. Аяғымызды иық деңгейіне қоямыз. Қолымызды белімізге қоямыз. Басымызды 1 дегенде алдыға, 2 артқа, 3 дегенде оңға, 4 дегенде солға. Жаттығуды өсеңіз. 1, 2,
3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 жаттығымыз аяқталды. Оқушылар баста қалсақ тап, екі қолымызды алдыға төрт рет, артқа төрт рет айналдырамыз жаттығуды сіз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 жаттығымыз аяқталды. Өте тамаша. Келесі жаттығу аяғымызды ектенгенде тұрады. Ахам. Баста қалсақ қолымызды белімізге қоямыз. Белімізді төрт рет оңға, төрт рет солға айналдырамыз жаттығуды сіз. 1 2 3 4 Келесі жаққа 1 2 3 4 Келесі жаққа 1 2 3 4 1 2 3 Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығу. Аяғымызды сәл ашамыз. Алдыға еңкейеміз. 1 2 дегенде сол қолымызды оң аяққа тигіземіз. 3 4 дегенде қолымызды алмастырамыз жаттығуды сөйлесеміз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 жаттығу аяқталды. Та, құрметті оқушылар, енді сіңдіріс сөзін жаттығуымызды жасаймыз. Белімізді сіңдіріс сөзіміз. Аяғымызды сәл ашамыз. Екі қолымызды бір-бірімізге айқастырамыз. Бір дегенде оң жақ аяққа тигіземіз. Тіземізді бүкпейміз. Екі дегенде ортасына. Аяқтың ортасы. Үш дегенде сол жақ аяққа тигіземіз. Төрт дегенде тұрамыз. Жаттығуды жасаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 жаттығуымыз аяқталды. Бұл жаттығуды 3-4 мәрте қайталауға болады. Да, оқушылар, енді тіземізге жаттығу жасаймыз. Аяғымызды қосамыз. Қолымызды тіземіз үстіне қоямыз. Тіземізді 4 4 оңға, 4 4 солға айналдырамыз жаттығуды жасаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 жаттығу аяқталды. Оқушылар, бұл жаттығуды 3-4 мәрте қайталауға болады. Келесі жаттығу. Оң аяқпен 10 рет, сол аяқпен 10 рет, қос аяқпен 15 рет секіреміз. Жаттығуды жасаймыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 қос аяқпен 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 жаттығуымыз аяқталды. Жаттығуымыз қолды бүгіп кеудемізді еденнен көтеру жаттығуын жасаймыз. 10 рет немесе 15 рет өз еркімізде. Осы жаттығуды 2 рет 3 рет қайталауға болады. Бастаймыз. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 жаттығу аяқталды. Бұл ер балаларға, қыз балаларға қолымызды алдыға көтеріп отырып тұру жаттығуларын қайталауға болады. 1 2 3 4 5 жаттығу аяқталды. Қыз балаларға бұл жаттығуды 10 мәрте 10 рет 3 мәрте қайталауға болады. Жаттығу аяқталды. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, сабақтан алған әсерімізді басбармақ әдісі арқылы бөлісеміз. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.